Сәлеметсіздер ме? Есімім Ақмоншақ, Қызылорда қаласынан боламын. Сая ханымның 21 күндік марафонынан үлкен нәтижеге қол жеткіздім. Осы марафонға дейінгі күйім: менің арқам, бауырым ауыратын, артық салмағым маза бермейтін. Осы марафонға қатысудың арқасында мен сағат 5-те емін-еркін тұруды, йога жасауды, шпагатқа отыруды, бетке күтім жасауды үйрендім. Ыстық су ішуді, күнделік жазуды, кітап оқуды әдетке айналдырдым. Сонымен қатар Алланың 99 есімін жатқа айта алатын дәрежеге жеттім. Марафон нәтижесі өте керемет, сенімім толықтай ақталды, денсаулығым да жақсарып, армандаған салмағыма да қол жеткіздім. Сая ханымнан көптеген инсайттар алдым. Ең басты алған инсайтым: білезік тағудың құпиясын үйрендім. Осындай керемет марафон ұйымдастырып, қыз-келіншектерді сұлулыққа, мәдениеттілікке, парасаттылыққа тәрбиелеп жүрген Сая ханым, өзіңізге алғысым шексіз. Сая ханымның марафондарына, курстарына қатысуға шақырамын.